Ертеде Украин халқы мекендеген жерлерде бір оқиға болады. Ел азаматтары балашаға өсіріп, малын бағып, шебер ұста балға соғып, керемет бұйымдар жасап, халық бейбіт ғұмыр кешетін. Осы өңірде Қызылтауды қамал етіп, елден салық жинап шырқын бұзатын залым қызыл жылан мекендейді. Бұл жыланның қызыл дәу нөкері. Шашқалар, қане. Ей, шал, салық қайда? Биыл құрғақ болып егін шықпады, сондықтан да осылай болды енді. Мейлі, өз обалың өзіңе онда. Балалар, бізге қауіп төніп тұр. Біз тезірек егін егуіміз керек. Ағайындар жер жыртып егін екті. Қарындасым, бара ғой, үйден ас ауқат әкел. Көршілер сүйіншіге мал, алыста шағын шоқпар сұнған. Қызым, дүниеге бауырым келді, сүйінші. Атын кім деп қоясың? Қызым, атын кім деп қойсақ? Тау бар, емен бар. Бұршақ. Себебі бұршақ егудеміз, және оған үмітіміз мол. Қызым әй, ағаларыңнан сүйінші сұра. Қарындас та жоқ, тамақ та жоқ. Жүріңдер, үйге қайтайық. Тамақтанып ертең-ерте жұмысты бастайық. Дұрыс айтасың, үйге қайтайық. Бала ұйықтап жатыр. Ұл туды. Қызым қайда? Әке, ұлдарың бұлай да аз емес еді ғой. Ал қарындасымыз қайда? Раушангүл қайда? Мынау қызыл жыланның кесірі ғой. Кеттік, бауырлар, қарындасымызды іздейік. Жігіттер, жолдарың болсын. Амансыздар ма? Қарындасымызды іздеп шыққан едік. Келіңдер, демалыңдар, жүрек жалғаңдар. Тамақ алыңдар, бауырлар. Жылқы ұстап мініңдер, жолдарың қысқара. Ұстаңдар, қаумалаңдар. Жылқы ұстаңдар. Жігіттер, ол залым жыланда ақыл айламен ғана жеңе аласыңдар.
Тамақ ішпейді, күш қайдан? Малға епсіз, сайқал жыланды жең алмайды мыналар деп, малшылар қош айтысып қала берді. Егінді өзі түптеуге шыққан шал, жалғыздықтан жылап жіберді. Кенеттен бұршақ қаулап өсе бастады. Ей, мынау ғажап қой. Алақай! Бұршақ олда тез өсіп, киімді кере жыртып ұлғайып барады. Шоқпар да керемет үлкеюде. Ей, кемпір, ғажап. Ей, Ойбай, ей, болғым. Мен бұршақпын. Мен неге бұршақпын? Басқат болмады ма? Басқа ат болмады балам, бұршақ қана болды. Болған ғажапты ұста әрине білмей, балалар жайлы сұрай бастады. Ей, көрші Әке шешесі бұршаққа бар оқиғаны айтып беруге мәжбүр болды. Ондай болған рас енді. Бірақ та оның бәрін айтудың қажеті жоқ сияқты. Иә, енді... Әке, шоқпарды сынап көрей. Ал әке, мені 12 күннен соң шоқпар қайтып қонғанда оятарсың. Ей, байқа! Ей, шоқпар келе жатыр. Ей, бұршақ тұр, шоқпар келе жатыр, тұр енді, тұр, не болды, ей, мына балаға тұрсаңшы, ей, тұр! Хоп! Хоп! Ал, әке, шеше, мен кеттім. Аман болыңдар. Ана баланың бәріне алаңдады, ал шал кенжесін ойлады. Себебі ол соңғы ізбасары ғой. Мұнда жоқ. Мұнда да жоқ. Бұршақ малшыларды кездестірді. Олар бұршаққа ағалары жайлы, олардың тамақ жемегендерін, атқа икемдерінің жоқтығын айтты. Жігіт шошқа, сиыр етін де тауысып жеп қойды. Ат ұстап мен, жол қысқарады. Жануар! Міне жігіт, міне батыр. Сәйгілікке ризамын, ағайындар. Бұршақ жолды білмегендіктен адасып ұзақ жүрді. Көкжиекте үрейлі қызыл тау мен шатқалдарды көрді. Бұл қызыл жыланның мекені еді. Ей, кім бар? Ашыңдар! Мен бұршақпын, ағаларым мен әпкемді іздеп келдім. бұл кім ей? Не керек? Менің нөкерім. Ағаларым мен әпкем осында болса, босатыңдар. Ағалары бұршақты танымады, ал апайы шырамытып тұр. Сен сынаққа дайын бол. Жеңсең, туыстарыңды босатам. Ал жеңілсең, маған құл боласың. Шошқа мен сиырдың етін әкеліңдер.
Әкелінген тамақты екеуі де тауысты. Дайынбыз. Жақсы. Ал енді күш сынау. Бір-біріңе 3 соққыдан жасаңдар. Адамның баласы. Неткен бәлесің өзің? Келе ғой. Қызыл дәу жерден босай алмай ақыруда. Баласы, босатыңдар. Жалғыз күш емес, ақылда керек батырға. Тоқта! Ай көр адамның баласы! Мен көрсетейін сендерге. Қалай болатынын. Ай көр мені. Ай көр. Қалай екен? Өлдім, өртендім. Не үшін жазаландым? Не үшін? Ағалары Бұршақтың қандай батыр болып өскенін мойындады. Риза болды. Бұршақ! Бауырым! Раушангүл? Ей! Бұршақ! Бауырым! Сен кішісің, сен бірінші өт. Жарайды, чу жануар. Бауырым, құтқар мені, Бұршақ! Бұршақ, құтқар мені, бауырым! Ей! Ей, тоқта дейім! Жібер! Жібер дейім мен саған! Бұршақ, бауырым! Бұршақ, қазір. Шыдай тұр, Қазір. бауырым! Ағатайлар, тезірек! Тұр, нөкерім! Аттан алға! Қыр! Жымай! Осылай Бұршақ батыр елдің қолдауымен туыстарын құтқарып, жеңіспен еліне оралды. Жауды жеңіп, елінде тыныштық орнатты.